Еуразия ұлттық университетіне 25 жыл. Елордамыз Нұр-Сұлтан қаласында. Озық оқу ордасы алашында. Талаптанған әр қазақ баласының білім ғылым қатталды санасында. Көне таңба Орхонның жазуымен заманауи табыстың бәр осында. Бұл туралы заманмен сұхбат бағдарламасында. Армысыздар, құрметті радио тыңдаушыға, у микрофон алдында Гүлнұр Омарханқызы, ал студиямыздың бүгінгі қонағы Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті заң факультетінің декана, Қазақстан Республикасы прокуратура органдарының құрметті қызметкері, заң ғылымдарының докторы профессор Бауыржан Мамытбекұлы. Қош келдіңіз. Саламатсыздар. Өзіңізді Еуразия ұлттық университетінің 25 жылдығымен құттықтаймыз. Рахмет. Көңіл-күйіңіз жақсы ғой бүгін? Жақсы, жақсы, шүкір Аллаға. Прокурор болып, мынау заң саласында ұзақ жылдар қызмет етіп, бүгінде заң біліміне атсалысып, мынау ғылымға өз үлесіңізді қосып жүрсіз. Биыл университеттің 25 жылдығы. Аға, айтыңызшы, вот неліктен университетке Гумилев есімі берілді? Мұнда қандай мағына бар? Өте бір кемеңгер жақсы сұрақ. Биыл университетімізге 25 жыл. Елбасымыз, тұңғыш президент Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың көрегендігімен 1996 жылы бізде тұңғыш егеменді елдің тұңғыш ұлттық университеті құрылды. Яғни осы орайда оқысының кемеңгерлігі қазіргі күнде де өте кереметтігін айтайын дегенім, Ыбырай Алтынсарин бабамыздың 1860 жылы шығарған өлеңі анау Торғай өңірінде қазақ мектебін құрған кезде жаңағы қандай бір керемет қиналып қазақ мектебін құрған 1860 жылы. Сондағы шығарған өлеңінде кел балалар оқылық, оқығанды көңілге ықылас пен тоқылық. Оқысаңыз балалар шамнан шырақ жағылар, тілегенің алдынан іздемей-ақ табылар деп. Яғни осындай кемеңгерлікпенен ұлттық университет ашылып, ал оған Еуразиялық ұлттық университеттің Лев Гумилев атын бергеннің өзінде түбінде үлкен мән бар. Түбінде үлкен бір саяси мән бар. Себебі біздің университеттің мұғалімдері, профессорлары, мына жеке өз басымда Ресейде, Мәскеуде, Ресейдің барлық қалаларында шақырумен конференцияларға қатысамыз. Лекция оқимыз көп өзіміздің салаларымызда. Сонда Лев Гумилев деп айтқан кезде оқысының жаңағы көп ғалымдар жылу көзбен қарайды, жылу лебізбен қарайды. Себебі біздің қазақ ұлттық университетінің аты Лев пассионарлық теорияны олар сол кезде есіне түсіре бастайды. Яғни бұл жерде де бір керемет елбасының, президенттің, Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың, тұңғыш президенттің бір сондай бір саяси мәні түбіндегі бар мәселесі. Сол үшін бұл жерде бір құрметпен айтуға болады. Әдемі. Енді Бауыржан мырза, өзіңіз басқарып отырған заң факультеті, заңтану және мынау халықаралық құқық саласында мамандар даярлайтын университеттің және еліміздің жетекші факультеттерінің бірі саналады. Енді алдымен осы кадр даярлаудағы жаңа міндеттерге тоқталсақ, университеттің заң білім жүйесі қалай құрылған? Бұл 25 жылдық тарих, енді қазір университеттік 25 жылдық тарихы, бірақ 1997 жылы заң факультеті 1997 жылы құрылды. Мұны құру мәселесінде үлкен ғалымдар, үлкен білгір заңгерлер қатысты. Бұл да бір үлкен мемлекетіңіз бір тұңғыш ашылып атқан заң факультетіндегі бір еңбекті, талапты, білгірлікті, зергерлікті талап етті. Яғни соның өзінде бұл жерде бұрынғы бірінші ректорлердің да аджуын атап өткеніміз өте дұрыс болар еді. Өткені бірінші ректорлердің біреу Абенгелді Құсайынов осы Евразиялық. Одан кейінгі ректорымыз Мырзатай Жолдасбеков ағаларымыз. Содан кейінгі ректорымыз Абдымаманов ары қарай кете береді. Бірақ осы жерде, осы тұста заң факультетінің ашылуына бұл кісілер өте қатты мән берді. Ал заң факультетінің ашылу тұсында көптеген алғыр, кемеңгер, заңгерлер дәріс бере бастады. Олар Қазақстан Алматыдан, мысалға өзің бұрынғы Астанамыздан мамандарды шақырылып, практикадан келген мамандар шақырылып, сол жерде үлкен бір жұмыстар атқарылды. Сол кездегі алғашқы профессорлар, алғашқы сабақ берген кемеңгер мұғалімдеріміздер де бар. Онда профессорларымыз олардың да атын атап өткен жоқ. Олардың мысалға бірі Марат Алданқорыс Сәрсенбаев. Бізде
1978 жылы бізге сабақ берген, мен заң факультетіне оқуға түскен кезде. Ол кісі халықаралық дәрежесі бар профессор. Ол халықаралық дәрежедегі заңгер. Ал сондай ағаларымыз осы бізге Астанаға келіп, жаңа факультетке келіп сабақ берді. Ал еңлік Нұрғалиевна. Еңлік Нұрғалиевна бұрын қазақ қыздардың ішіндегі алғашқы ғылым докторы, заң докторы. Оның да бір заң министр болған, министрдің орынбасары, үлкен лауазымды қызметке атқарған апамыз бізде әлі күнге шейін дәріс береді, бірақ сол кездегі алғашқы дәріс берген, сабақ берген белгілі кісілер, белгілі азаматтар, біздің еліміздің патриоттары. Басқа да көп фамилия, аттарды айтуға болады, бірақ менің айтайын дегенім, бұл жерде енді бұл өзі өте бір керек нәрсе еді. Өйткені бізде бұрын Қазақстанда ксро кезінде екі ақ университет болды, екі ақ жерде ғана заң факультеті болды. КазГУ-де Киров атындағы, одан кейін Қарағанды университетінде. Сол кезде осы жерде заңгерлерді көбейтіп, заңгерлердің мамандарды көбейту керек сияқты, оларды оқытып баптау мәселесі алдын жолға қойылды. Бұл жерде үлкен жұмыстар атқарылды. Жақсы. Енді мынау заң білімі, заңтану саласындағы отандық мамандардың осы еңбек нарығындағы өзіндік бір брендін қалыптастырып келеді деп айта аласыз ба? Қалай ойлайсыз? Мен бұл жерде айтуға құқығым бар. Қазақта мақал бар. Кеш жүре келе түзеледі дейді, көш жүре келе түзеледі дейді. Осы үлкен ағаларымыздың, осында үлкен профессорлардың жұмысының арқасында шынында да біздің ұлттық университет заң факультеті брендтік салаға жетіп отыр. Өзі жерде қазіргі профессорлардың өзі сабақ беріп атқан сол кездегі Қуаныш Балтабаев сияқты, Еркін Оңғарбаев сияқты профессорлар, білгір профессорлар, Ербол Абайдилдинов мысалға, Шолпан Тілепина сияқты профессорлардың өзінің сабақ берудің, дәрісінің деңгейінің өзі жоғары дәрежелі. Бұлар жоғары деңгейдегі ТМД елдеріне белгілі профессорлар. Ал біз брендтік, жаңағы сөзіңіз дұрыс айтасыз, біз әрқайсысын жаңағы не қылуымыз керек қой, жақсылап дәріс беріп, жақсылап дайындауымыз керек. Осы орайда біздің Абай Құнанбай бабамыздың бір әдемі 1894 жазған шумағы бар. Интернатта оқып жүр талай қазақ баласы, жас өспірім көкөрім бейне қолдың саласы, балам закон білді деп қуанар ата анасы, ойында жоқ олардың шариаттан шаласы, орыс тілі жазуы білсем деген таласы, прошение жазуға тырсар келсе шамасы дейді. Көрдіңіз ба, Абай атамыз сол кезде қандай ашынып тұрып айтқан жаңағы. Ол мәселе бізге де осы заң факультетінде оқыту мәселесіне қатысы бар. Себебі біз осы Абай атамыздың кемеңгер сөзінде мынау шығарып балапандарымызды, студенттерімізді, мамандарымызды жөндеп дайындауымыз керек. Жаңағы балам закон білді деп заң факультетіне түсті деп ата-анасы қуанады, шіреніп тұрып айтады. Мысалы біз қазақпыз ғой, өткені әркім ата-ана өзінің баласымен қуанады. А бірақ бізге міндет жаңағы атқарылып отыр, міндет беріліп отыр. Сол үшін біз сол балаларды, сол балапандарды, сол студенттерді нағыз заңгер қылып дайындауымыз керек. Осы жерде үлкен бір жұмыс, үлкен тер төгуді талап етеді. Бірақ ол еңбекті сіздер қолға алдыңыздар, иә? Қазір енді білім заң саласы бойынша білім беру жүйесі бір ізгіге қойылды деп айта аласыз ғой, иә? Иә, шүкір. Жақсы. Құрметті радио тыңдаушыға, біздің студиямыздың қонағы заң ғылымдарының докторы профессор Бауыржан Мамытбекұлына қояр сауалдарыңыз болса, 75-72-75 байланыс нөміріне хабарласуларыңызға болады. Нұр Сұлтан қаласының коды 81172. Сонымен бірге біздің бағдарламамызды Facebook әлеуметтік желісінде тікелей көріп, сауалдарыңызды әлеуметтік желіде жолдай аласыздар. Ал Лев Гумилев атындағы Евразия ұлттық университетіне 25 жыл. Енді білім сапалы беріліп жатыр. Жаңа өзіңіз есімдерін атадыңыз, иә, ректорлардан бастап мықты профессорлардың. Ал енді заң факультетін бітірген түлектердің мына жұмыспен қамтылуында мәселе бар ма? Өте орынды, керекті сұрақ.
бар мәселе бар. Бізді оқуды бітіргенген оларды міндетті түрде жұмыспен қамтамасыз етуіміз керек. Ал мен жаңа айтып кеткендей, қазіргі рынок заманы. Рынок заманы. Біздің түлектерді де жұмысқа алу мезетінде көптеген білімділік деңгейі талап етеді. Деңгей талап етеді. Сол үшін біз бітірген түлектердің деңгейлері жоғары болса, онда жұмысқа қабылдау мәселесі де жоғары болады. Ол үшін, мысалы, әсіресе құқық қорғау органдарында біздің балапандар көп жұмыс жасап жатыр. Бірақ прокуратура саласында, ішкі істер саласында, сот саласында, юстиция саласында, жаңағы барлық ұлттық компанияларда жұмыс жасап жатыр. Ішімізде жаңағы олардың аты жөнін бәрін тізе берсем өте үлкен тізбек, бірақ атап айту керек, кейбір бітірген ұлттық университетті бітірген балапандарымызбен әлі мақтана аламыз. Мақтанып та жүрміз. Өзіміздің желісінде, YouTube желісінде, Евразиялық ұлттық университетінің өзінің сайттарында ол азаматтардың бәрінің аты жөні бар. Біз оларды әрқашан шақырамыз, үлгіретінде шақырамыз. Бауыржан Мырза, сіз өзіңіз ғылыми диссертацияңызды, ғылыми жұмысыңызды алдымен осы құқықтық сала бойынша зерттедіңіз. Жазып жатқан еңбектеріңіздің өзі де осы саланың төңірегінде. Енді рухани жаңғыру бағдарламасының негізінде құқықтық мәдениетті қалыптастыруда сіздер қандай ірі жобаларды жүзеге асыра алдыңыздар? Ол ірі жобаларда біздің ғалымдардың мемлекеттік проектілерге қатысушылары көп. Заң проектілеріне. Енді жаңағы айттым ғой, бағдарламаларда президентіміз бағдарламаларында көп мәселелерді осыған көңіл бөлуге, оның качествосы, жаңағы несін сапасына мән беріңдер деген, заңның сапасына мән беріңдер деген көп талап бар. Шыққан заңдарымыз парламент арқылы өткен кезде оны біз жақсы деңгейде өткізуіміз керек. Ол шыққан заң халықтың қолданысында болу керек. Шыққан заң халыққа мүддесін қорғау керек, елдің мүддесін қорғау керек. Мемлекетіміз сол кезде өркендей бастайды. Ал оның әр заң жобасына қатысатын біздің ғалымдарымыз көп. Біздің заң саласында жүрген. Енді мен айтайын, бұл жерде де айтып кету керек. Мысалға, практика ориентированность деген жаңағы ғылыми жаңа басқа неде. Бірақ енді біз заң факультетін күшейтеміз деп әлде де әрекет жасап, мысалға Қаудыров Төлеш Ерденұлы деген сияқты белгілі профессорды жұмысқа қабылдап осы 1 сентябрьден. Бектұрғанов Әбдіманап Елікбайұлы деген сияқты атақты ректор болған ғалым кісілерді. Сәкен Абдулла Жүсіп Ахметұлы жоғары соттың судьясы. Бейбіті Мұрат Садықұлы сияқты талай белгілі адамдар бізге жұмысқа келіп жатыр. Бұл жақсы, мақты мамандарды сіздер кадр саясатын жақсы жолға қойыпсыздар. Енді осы кадрларды даярлаудағы қандай мәселе бар? Жаңа әлгінде өзіңізге сұрақ қойдым, жұмыспен қамтылудағы мәселе бар ма дегенді. Мәселенің бар екен айтыңыз. Өйткені дәл қазір өзіңіздің бір жеке пікіріңізді де білгім келеді. Өйткені қараңызшы, осы заң факультетін бітірген түлектер бір кездерде өте көп болды, қазір де қызығушылықпен оқиды заң саласына, білім алуға барады. Бірақ неге екенін сол заңгерді бітірген балалар екі қолға бір күрек дейді ғой, енді жұмыс таба алмай бос жүріп қалады. Көбі, тіпті кейбірі жаңа базарларда бәлкім сауда жасап жүрген болар, сондай да бар арасында. Неліктен, бұл жерде не мәселе бар? Мәселе, сөзіңіздің астарын түсіндім, бұл біздің жанайқай. Басында біздің халықтың, оқушылардың университетке түсіруген, жоғары оқуына түсіріп атқан университеттердің кезінде көлемін көбейтеміз дедік. Мен кейде өзім ашынып айтам, қор болған заң факультетінің диплома деп айтам. Жасырмайым. Себебі шынында да сапасы жоқ, жеке-жеке университеттер көбейіп кетті. Солар үшінде заң факультетінде көбейіп кетті. Екінің бірі университет ашып алып, заң факультетінде оқытқыш болып кетті бәрі. Ал оны Қасым Жомарт Кемелұлы президентіміз өте жақсы орынға қойды. Жақсы салаға қойды. Осы соңғы 2 жылда сол қолайсыз университеттер, білім сапасы төмен университеттердің лицензияларын алып, оқу саласындағы рыноктан шығарып тасталып жатыр. Яғни кәдімгі енді біз көлемдіктен сапаға көшуіміз керек. Мен ол туралы сіздің сұрағыңыз өте керемет сұрақ. Мен ол жанайқай сұрақ. Сол үшін мен айттым ғой, кезінде Қазақстанда екі ақ
университетте екі ақ факультет болды. Одан кейін одан бөлек Қарағанды жоғары мектебі болды. Мен ішкі істер высшей школы, КВШ, Карагандинская высшей школы дейді. Одан басқа болған жоқ. Шығушы түлектерінде сапасы жақсы болды. Ал енді екінің бірі қазір дипломға құмар заң факультетіне. Жаңағы мен бекер айтқан жоқпын ғой, Абай Құнанбаевтың сол кездегі. Балам закон білді деп қуанар ата-анасы. Ойында жоқ олардың шариаттан шаласы деп. Бұл жердегі мәселе заңның сапасы. Сабақ берудің сапасы. Жақсы, сөзіңіз аузыңызда, бізге хабарласқан тыңдаушымыз бар екен, сұрағын тыңдап көрсек. Сәлеметсіз бе? Алло. Сәлеметсіздер ме? Проректор, проректор ағайға. Декан. Евразия университетінің 25 жылдығы менің. Заң факультетінің деканы. Бауыржан Мамыт. 25 жылдықтарыңыз құтты болсын, бәрі ұзағынан болсын, радионың 100 жылдығы да құтты болсын. Алматыдан Гүлжамал апай, лингвист, филолог. Аудармашы оқытушы ян, мен сізге, сізден сұрайын дегенім, мысалы заң көп қазір, я, заңгерлерді өте көп, сіздер факультет сіздер, сіздерді Нұр-Сұлтан қаласында университет бар, я, сонда қазіргі шығарылған заңдарын, парламент бізді заңдарды шығарады, бұрындалуын жалпы, жүзеге асуымен, 60% деп қана есептейтін едім, да, соның кейін екінші, мемлекеттік тіл қазақ тілінде іс жүргізу, сот процестерін жүргізу, тергеу жүргізу қандай дәрежеде деп сіз есептейсіз? Көп рахмет. Сұрағыңызға өте жақсы. Апай, өте жақсы сұрақ. Қазір мемлекеттік тілдегі іс жүргізу саласы, прокуратура саласында, сот саласында, тергеу саласында өте жақсы орынға қойылған. Қазір өзіміздің ана тілімізде сөйлейтін түлектер өте көп. Университетте сабақ екі тілде беріледі. Екі тілде мамандарымызда жеткілікті. Өзіміздің ана тілімізде қазақ мемлекеттік тілімізде сабақ беріледі. Мемлекеттік тілімізде іс қағаздар жүргізіледі. Бұл мәселеде мен соңғы 2 жылда, 3 жылда өте бір жақсы деңгейге көтеріліп келе жатыр деп айтамын. Өзіміздің шүкір Аллаға, өзіміздің мемлекеттің қойған баяғы алашорда бабаларымыздың қойған тапсырмалары, аманаттары, яғни өз тілімізде іс жүргізу, өз тілімізде сөз сөйлеу деген мәселе сияқты да бізде университетте бұл мәселе жақсы қойылған. Сіздерге бұл кісінің сұрағының төркіні мынау парламентте заң қабылданады ғой. Да, осы заңдарды қабылдауды сіздер мына студенттерге қай тілде үйретесіздер дегенді қойып отыр. Өйткені заң кейде қай тілде қабылданады. Бізде қай тілде жазылады тіпті. Қазір айтылып жүр, аударма тілге айналып кетті қазақ тілі деген. Сол мәселеде ойыңызды сұрады. Да, сұрағыңыз жақсы. Бізде сабақ екі тілде жүргізіледі. Аударма мұғалімдерде сапалы, мысалы мұғалім, профессор, оқытушылар, жаңағы доценттер қазақ тілінде, өзіміздің ана тілінде жүргізетін мұғалімдер жеткілікті. Сабақ жүргізетін, сабақ оқитын, қазір ана тілінде оқитын бізде қазір қазақ тобы, орыс тобы болып екіге бөлінеді. Ал жаңағы ағылшын тобы ол бөлек. Сол үшін бізде ана тілінде сөйлеу біздің мемлекетте, біздің университетте, кешірім сұраймын, жақсы орынға қойылған деп айтайым. Ал енді заң қабылдау мәселесі, бұл жердегі проблема, мен енді парламентте жұмыс жасап жатқан жоқпын ғой. Ойымыз, пікіріміз заң қазақ тілінде жазылу керек. Менің пікірім, содан кейін барып орыс тіліне аударылу керек. Сонда біз өзімізді өркениет елді боламыз. Өзіміздің халқымыздың, өзіміздің түпкі мақсатымызды сонда ғана жетеміз. Ал бізде орыс тілінде заң жазылып, содан кейін қазақ тіліне аударылады. Ол жерде екі нәрсе бар. Ал құқықтық мәдениет қалай қалыптасып отыр деп ойлайсыз? Құқықтық мәдениет енді Құдай қаласа, жаңағы айтып отырмын ғой, бекер айтқан жоқ, мол мақалды көш жүре келе түзеледі. Біз енді заң оқушы түлектердің сапасын арттыруымыз керек. Биыл біздің заң факультетіне 66 адам келді. Мектеп түлектері бұрын 135-160-тан еді. Биыл 166 адам келді. Мен оған декан ретінде ашынған жоқпын. Мен оған кейде қуанған сияқтымын. Аз болсын, саз болсын. Мен жаңа айттым ғой жаңағы, 90-шы жыл, 2000-шы жылдардың басында неде университеттер көбейіп кетті. Оңтүстік Қазақстан облысының Жетісай ауданында университет ашып, сол жерде заң факультеті бар дегенде біз өзіміз жағамызды ұстағанбыз. Өткен ол кезде біз практикпіз. Біз прокуратура саласында қызмет істеп жүріп, оның бәрін, кемшіліктерін көрдік. Ал оны қазір президентіміз, тағы да айтып кетемін, Қасым Жомарт Кемелұлы өте жақсы салаға қойып жатыр. Әлде де ол мәселені шешуіміз керек. Мен апайдың сұрағын айтар едім. Заң факультеттерін Қазақстанда
қол көбінше қысқартқан жөн. Сапасын арттыру керек. Бізге хабарласқан тыңдаушымыз бар екен, сұрағын тыңдайық. Сәлеметсіз бе? Сіз байланыстасыз? Алло, мен бе? Иә, сіз байланыстасыз. Есіміңіз кім болады? Сұрағыңыз қысқа да нұсқа қойсаңыз. Мен мына жүргізуші қызым айналайын. Мына келген қалым кісі жұмыстарыңызға сәттілік сәлем бердік. Бұл кісіге менің мынандай бір сұрағым бар. Мына мен қанша мына айналайын атың өте қасиетті атты екен, Бауыржан атаңның аты қойылған. Сол кісінің жақсы қасиетінің бәрі сіздің бойыңызда болсын, ұрпағыңызда болсын деп тілеймін мен. Әумин. Енді мына сізмен қанша ғалымдарды тыңдап жатырмыз, радионың жақсы тыңдаушысымын. Абайдың өлеңінен мысал келтірдіңіз жаңағы. Талай бала оқып жүр интернатта деп, соның ішінде закон білді деп ата-ана қуанады дейді, бірақ шариатпен жұмысы жоқ дейді. Осы сөзің мағынасын түсіндіріп беріңіз маған. Енді мына жастарымызды, егеменді елдің азаматтарын, өсіп келе жатқан ұрпағымызды патриот сезімдерін күшті ету үшін қандай тәсілді қолдануға болады? Менің өзім, мен де педагогпын, зейнеттемін қазір. Мына Құран арқылы, Құран тәрбие білім ғылымының коды деп айтылады. Осы пікіріме менің қандай жауап бересіз? Осы екі сұрақ сізге қойдым. Жұмысыңызға сәттілік. Рахмет сізге. Өте бір керемет апай екесіз. Мен сұрағыңыздың өзі, жақсы сұрақтың өзі, ол бір үлкен деңгейлікті білдіреді. Мен сұрағыңызға қуанып отырмын. Ойында жоқ олар шариаттан шаласы деген, ол бүкіл мұсылман кесіліктер емес, құлап қалып намаз оқу емес. Ол қазақтың жаңағы деңгейіне, қасиетіне біркен жаңағы тәртіптілік, тәрбие. Біз 7-ші ғасырдан кейін мұсылман кесілік келгенде біз оған дейін жаңағы тәңірге сиындық. Ал енді кейін шариатта бізде жаңағы, бізде суфизмге жақындап келдік. Ал жерде конституция жазылған, дін жаңағы бөлік мемлекеттен деп. А бірақ бұл тәртіптілікті айтып тұр мен жерде. Ол жерде мен Абай атамыз сол тәртіптілікті айтты. Орыстарға ұрынып кетпеңдер, жаңағы орыс тілін, мәдениетін алып өзімізді ұмытып кетпе деген мәселе. Бұл жерде сол өзіміздің мәдениетімізді, өзіміздің білім ғылымымызды жетілдіріп, тілімізді жетілдіріп, мәдениетімізді жетілдіріп, ұлттық тәрбиені жеткізіліп, ата-бабамыздан қалған қасиет, үлкенді сыйлау, жанұяны сыйлау, әйел азаматын сыйлау, әйел азаматына ана ретінде көмек, жаңағы тұлға болу, ал содан кейін ананың тәрбиелеген баласы сондай патриот болу керек. Баласының жаңағы неде, біздің аналарымыз әкелерін сыйлаған. Әй, әкең сондай, әкең ұрсады, болмаса әкеңнен неде деп анасы қорғаштап, содан патриотизм содан пайда болған. Яғни жанұядан басталады. Мен жаңа айтып кеттім, заң саласында құқық қорғау органында 30 жылдан асық жұмыс жасадым. Кейде бір жұмыста бір жауапқа тартылып атқан жауап ненің өзінде тілінен байқауға болады. Ол қай семьяда өсті? Ол семьясында қандай тәрбие берілді деген сияқты. Мен осындай сұрағым. Иә, есіңізге қарап жақсы тілектерді айтылып жатыр. Енді өзіңіз бірнеше облыстарда, қалаларда прокурор болдыңыз, иә? Басқа да басшылық қызметтерде өте көп мәртебелі қызметтерде болдыңыз. Енді мына Кеңес одағының батыры, даңқты қолбасшы, жазушы Бауыржан Момышұлының үшінші ұрпағы екенсіз, иә? Бауыржан ата ел дегенде еміреніп, жұрт дегенде жүгініп қызмет етті деген ғой. Осы жолда аянбай ата жолын ұстанып келе жатқаныңызды біз байқадық. Енді мынау тағы да айтады Бауыржан Момышұлы, қырағының өзі де көзі де батыр деп. Енді заңгерге қырағылық ауадай қажет. Мынау адам мен адамзаттың құқықтары мен бостандығын, қоғам мен мемлекеттің мүддесін қорғайтын, ертең осы заң саласында қызмет етем деген түлекке айтар ойыңыз қандай дейсіз? Менің айтарым, осы бір студент маған сұрақ қойды. Дипломын беріп жатырмыз қолына ұстатып, өте зерек бітіріпті қызыл дипломға. Профессор мырза, аға, нағыз заңгер болу үшін не ұстану керек дедім. Мен сондағы берген жауабым, сен заңды бүге шүгесіне дейін игеруің керек. Бірақ бір өзек бар. Ол өзектің аты адамгершілік. Адамгершілік тұлғаны жоғалтпау керек өмірде. Қай қызметте болса да, адамгершілік тұлғаны ұстасаң, нағыз заңгер боласың. Ал енді Бауыржан атаның есімін, үшінші ұрпақ ретінде сол есімді өзіңізге қойған екен. Енді бір ауыз айтып кетпейсіз ба тыңдаушыға? Енді ол кісінің, Бауыржан Момышұлының жаңағы атамыздың
бір несі сұрақ қойған, оны Бауыржан Омаров деген журналист әріптесім де біледі. Жаңағы Бауыржан атамыз 70-ке толған кезде журналист сұрақ қойған ғой. Ата, сіздің атыңызды Бауыржан деп атаңлар қойып атыр. Соған сіз қалай қарайсыз деп. Сол кездегі оқысын жауабы, осы орыстың Иван сияқты мен атым көйіп кетпесе екен деп жаңа күліп жауап беріп, бірақ айтқан өнегесі Бауыржан деп әке атанасы қойса мен рахмет айтам. Бірақ өмірде менен озық болсын. Менен озық болсын. Сонда үлкен азамат болсын деп бата берген. Сол үшін жаңағы сол атамыздың енді ұстанымын ұстауға тырыстық қызметте де, ғылымда да. Жаңағы Абай атамыздың бір несі бар ғой, болмасаң да ұсақпақ бір ғалымды көрсеңіз деп. Сол сияқты сол ұстанымдарда бірінші өзінің атам болса да, ол кісі елдің атасы, қазақтың атасы. Рахмет. Сол. Иә, Еуразия ұлттық университетіне биыл 25 жыл, 25 заманымен жасай берсін. Сізбен біздің сұхбатымыз сара жыл болсын. Рахмет әңгімеңізге, еңбектеріңіз табысты болсын. Құрмет радио тыңдаушыларым, студиямыздың қонағы болған Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университеті заң факультетінің деканы, Қазақстан Республикасы прокуратура органдарының құрмет қызметкері, заң ғылымдарының докторы, профессор Бауыржан Мамытбекұлы, сұхбатты жүргізген Гүлнұр Омарханқызы. Ал саунд операторымыз Меруерт Қадырқызы, бейнережиссер Назар Найзабекұлы. Аман болыңыздар. Лев Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетіне 25 жыл. 25 жыл.